Батыс Қазақстан облысында былтыр кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы аясында 137 миллион теңгенің қайтарымсыз гранты берілді. Оның көмегімен 33 адам кәсібін өркендетті. Солардың қатарында Жолпан Құспаева да бар. Мұғалім мамандығын кондитерлікке алмастырған кәсіпкер мемлекет қолдау арқасында шоколад студиясын ашқан. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі мамандығын меңгеріп, филология ғылымының магистрі атанған Шолпан Құспаева кондитерлікке бет бұрып, шоколадқа шомылам деп ешқашан ойламапты. Алайда отбасында ерекше бала дүниеге келуіне байланысты өмірі күрт өзгерген. Үнемі үйде отыруға мәжбүр болғасын, бос уақытында біртіндеп тәтті жасауды үйренген. Тапсырыстар көбейгесін, былтыр бизнес жоспарын әзірлеп, 5 миллион теңгенің грантын ұтып алды. Жабдықтарды біз Ресейден алдырттық. Қазір 3D принтерге тапсырыс бердік. Сонда шоколадтың ішіндегі түрлі салындысын жасауға мүмкіндік болады. Қазір негізінен нутелла пастасын әкеліп, соны қолданып жүрсе, келешекте арахис пастасын пралинені өзіміз жасайтын боламыз. Ал әзірге өнімдер қолдан жасалады, тек қана табиғи ингредиенттер қолданылады. Шоколад студиясындағы қызметкерлер тәттімен жұмыс істеудің тәтті тұстары көп екенін айтады. Мұнда дейтін шоколадты дайындаймын, сосын қалыптарға құямын, оформлениесін жасаймын. Шығармашылық жұмыс өзіме өте қызықты, әркімге де қызықты деп ойлаймын. Және де бұл өзімнің жаныма жақын жұмыс деп те айта аламын. Бір нәрсе жасаған сайын басқа бір идеялар солай келіп, біз өзіміз фантазиямызға байланысты осылай неше түрлі тәттілер шығарып жатырмыз. Шолпанның шоколадтарын кейде сыйлық түрінде шетелге де әкетіп жатады. Ол болашақта кәсібін кеңейтуді армандайды. Бұл мақсатқа жетуге былтыр ұтып алған мемлекеттік грант көмегін тигізген. Кәсіпкерлікті дамытуға берілетін қайтарымсыз гранттың арқасында былтыр аймақта 33 адам өз ісін ашты. 2023 жылы ұлттық жоба аясында жалпы 2 миллиард теңге қарастырылған болатын. Оның ішінде 137 миллион теңге грантты қаржыландыруға. Оның жобалардың ішінде 70%-нан жоғарысы ауылдық кәсіпкерлер қолдау алған болатын. Соның ішінде айта кету болады, тәттіме кәсіпкерінің компаниясының жобасы мақұлданған болатын. Бұл жоба жаңағы ерекше шоколад өнімдерін шығарады. Облыста 28 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектісі болса, бұл салада 120 мыңдай адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Биыл ұлттық жоба аясында кәсіпкерлікті қолдауға 2,1 миллиард теңге бөлінбек. Оның 142 миллион теңгесі гранттық қаржыландыруға бағытталады. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 KZ.